достарның жаттығын еселеп жүремін. Жарыста дарамыз, ғарышқа ұшамыз, сақтарда жанамыз, тәртіпті боламыз, әдемі жүруге тұрысып бағамыз. Адал достар, сіздермен бірге! Адал достар! Жұмбақ хакер. Бәрі дайын. Бұршақты оқта. А? Жаңа ой жұмбақ. Зере, біреу қызықты жұмбақтар сайтына мега ой жұмбақ салды. Мәс саған, көңілімізді серіктетін уақыт келді. Жауап екі. Дұрыс. Біз ұттық! Біз ұттық! А? Тамаша, мені екі рет ұталмайтындарыңа бәстесейік бе? Бе! Неткен әдепсіздік! Жаңа жұмбақ келді. М? А? Тоқта! Болды, мен әзілдеп жатқан жоқпын. Бәлкім бір хакер вирус таратып жатқан шығар. Ашудың қажеті жоқ. Сенікі жөн. Мен оны айғақ ретінде сақтап қоямын. Кететін уақыт болды. Күнтай мен шерінің жаттығуына кешігіп қалғымыз келмейтін шығар. Оның тез жүгіргені сонша таблосынып қалды. Таймерге. Не болды? Ол сынып қалған көрінеді. Мен жеке рекордымды жаңартатын едім. Нәтижемді білуім керек. Оның сынып қалғанына күмәнім бар. Бұл есіме бірдеңені түсірді. А? Зере, хакерден хабарлама келді. Кімнен? Ол бұзық ой жұмбақ құрастырушы. Бүгін біз оның бір есебін шешіп тастадық. Оған не керек? Нүкте мен сызықша арасында не бар екенін білу үшін кодты бұзып көр. Сонда өкінбейсің деп жазыпты хакер. Нүкте мен сызықша арасы? Әлбетте, табло сынбады. Бұл Морзе әліппейі ғой. Тыңшыларды күндей ме? Дәл солай. Шын мәнінде бұл есеп бізге жауабын береді. Бұл жерде бұлай берілген. 3 нүкте 1 4 1 5 нүкте. Бұл бірдеңені білдіре ме? Ол пи санының алғашқы 4 саны. Бұл математикалық тұрақтама. Ол жақсы ма? П мен И әріптерін Морзе әліппеймен енгізіп көр. Нүкте, сызықша, сызықша, нүкте, аралық, нүкте, нүкте. Дұрыс. Мен өз рекордымды жаңарттым. Өздерің ақылды екенсіңдер. Бірақ бұл соң емес. Бұл күшік өте дөрек екен. Бұл осымен бітпейтін сияқты. Біз Ләйлі мен Лалаға кеттік. Аздап тынығыңдар. Пи санын есіме түсіремін деп, пияз бен жұмыртқа қосылған бәлішегін келіп кетті. Печенье емес пе? Өкінішке қарай асқазаным бәлішегісі келіп тұр. Терең тыныс алып, позитивті ішке тартыңдар. Ауаны сыртқа шығарғанда негативті бірге шығарыңдар. Сендер сыйлық ұтып алдыңдар. Ол қайта тығылып қалды. Ол бірінші, екінші, әлде үшінші нөмірлі есіктің артында. Жайсыздық сезімі өсуде? Жетпегені осы еді. Ләйла, сенді сақта! Бәліштер. Қыздар, қашан келесіңдер? Біреу Ләйланың медитациясына кедер кетті. Оның жағдайы сондай нашар. Жоқ, біз жолдамыз. Бәліш! Сенің екі нұсқаң бар. Статистиканы ескер. Сыйлық бірінші, екінші, әлде үшінші нөмірлі есіктің артында ма? Әлгі хакер ме? Біз жауап бермейінше медитацияны аяқтауға мүмкіндік бермей отыр. Дзенім жоқ болып қалды. Ол енді қайтып оралмаса ше. Зейне, сен не дейсің? Ол Монти Холдың парадоксы шығар. Үш есік біреуінің артында сыйлық бар. Алдымен кез келгенін аша салу керек. Ол неге басқа есікті ашты екен?
Екінші раунд үшін тендіктен бір есікті алып тастады. Енді менің кезегім келді. Статистикалық тұрғыдан қарағанда бастапқы таңдауды өзгертсең, ұтып алу мүмкіндігің өседі. Хакер статистикаға негізделіп таңдау жасағанымызды қалайды. Бізде дәл солай істейміз. Алақай! Күннен қорғайтын көзілдірік не үшін керек? Ол өзі күн ғой. Бір түрлі күдікті екен. Ол хакердің ізіне түсу керек. Бәліш сататын дүкеннен бастайық. Не болды, хакерлерде тамақтанады. Солай емес пе? Жоқ! Сәңгерім, Сана, бәрі жақсы ма? Біз осы жерде фреска салуға рұқсат алдық. Бірақ менің телефоныма біреу бұзып кірді. Енді менің проекторым мынаны ғана көрсетіп тұр. Сендерді тығырыққа тірейтін ой жұмбақ. Бұл адам не қылмыскер, не данышпан, не суретші. Біз бұл жұмбақты шешеміз. Зере, бұны шешуге маған көмек бересің бе? Оны шешудің қажеті жоқ. Ол жай ғана жоқ болсыншы. Кешір, Сәңгерім. Жақша тең болады 4 косинус, жақшада 4 икс. Бәліш. Қолымыздан келді. Перизат. Қыздар, асылдың үйіне жиналамыз. Көмектерің керек. Тоқаш! Сонымен, біреу Зейнені менің бене жазбаларында белгілеп, арнамды бүлдіріп жатыр. Ол бізді жеңуге тырысып жатыр. Қылмыскер хакер! Солай ма? Ол бәрі басталған жерде кездескісі келеді. Мұның нені білдіретін кім білет? Қызықты жұмбақтар сайты. Бұл енді тым артық. Алдымен Күнтайдың жаттығуы. Сосын Ләйләнің медитациясы, Сәңгерімнің фрескасы, ал енді Перизаттың арнасына да қол сұқты. Хакерден құтылатын амал жоқ. Онда біз қашпаймыз. Жақсы, хакер, қазір бәрі бітеді. Біз сенің барлық ой жұмбақтарыңды шештік. Және сенің кесіріңнен мен 2 рет жеңіл тамақтан құр қалдым. Біздің тобымызды жайына қалдыр. Бізді жайымызға қалдыр. Мінекей, салдым. Жылтырақтар тым көп болып кетпеді ме? Соғыссақ та, әдемі соғысуымыз керек. Біз тағы бір жұмбақты шешсек, хакер бізді жайымызға қалдыратынын жазыпты. Не бар? Жұмбақ. Қайда бара жатқандарыңды білу үшін, қайда болғандарыңды еске түсіріңдер. Ол не деген сөз? Яғни, жауабы бізде бар. Бірақ біз оны білмейміз. ГТИМ – акроним сөз. Ғылым, технологиялар, инженеринг және математика. Схеманы табуымыз керек. Көрейік, әр суретте күшік, әр түрлі заттарды ұстап тұр. Ол смайл сияқты кодталған хабарламалар. Шам, ми, күн, шатыр. Ол мен үшін түкте емес. Мен смайлдарды жақсы білем. Тоқтай тұрыңдар. Ең қарапайым жауап әрдайым дұрыс бола бермейді. Солай емес пе? Ол басқа мағына берсе ше? Күн көзілдірік киген. Бәлкім жаз мезгілін меңзейтін шығар. Ми дегеніміз ол сана. Күшік керек кезде ми мен жұмыс деген қаншалықты маңыз деген әзілдеп айтты. Бірақ ол жерде 2 ми бар, онда 2 сананы білдіреді ме? Шатыр маған сапарды еске салады. Жарқыраған шам, яғни ол жарық дегенсіз. Жазғы, лагер, жарқын, ақыл. Сіздерді жыл сайынғы ақылды балалар жазғы лагерге қатысуға шақырамыз. Не? Негізі бұл ең беделді ғылыми лагер. Мен ол туралы оқыдым. Емтиханның орнына тәлімгерлер балаларға ой жұмбақтар жібереді екен. Олардың назарына ілігемін деп ойламап едім. Ал жұмбақтарды шеше аламын деп тіпті де ойламаппын. Біз сені мақтан тұтамыз. Сендерсіз бұл қолымыздан келмес еді.
Сендердің қолдарынан келетінін бәріміз жақсы білеміз. Атақ пен арман. Қалай болды? Бұл керемет болды. Жұлдыз екеуің супер жұлдыз дауысы байқауына қатысасыңдар ма? Ол әншілер арасындағы әлемдегі ең керемет байқау ғой. Егер біз өтсек, әндерімізді миллиондар естейтін болады. Елестетіп көріңдер, біздің әндеріміз бүкіл әлемге қуаныш пен позитив сыйласа екен. Одан асқан арман бар ма? Сендер сондай күштісіңдер. Сендерді алмай қоймай. Керек болып қалса, біздің құпия қаруымыз бар. Менің бойтымарым әрдайым маған көмек береді. О, сиқырлы білезік неге бізге көмек бермедің? Неге? Тыңдау кезеңі онша жақсы өтпеген сияқты. Бәрі сонша жаман емес шығар. Жаман болғанда қандай? Есімдерің? Сәлем, менің есімі Перизат, ал бұл Жұлдыз. Біз сіздердің жанкерлеріңіз біз. Рас, сөзді қойып, ән айтамыз. Оки-яки! А? Жұлдыз, шашым ілініп қалды. Не? Рахмет. Жоқ, тоқтай тұрыңды. Бұл біздің биіміз, ол әнмен бірге орындалады. Біздің биіміз бар меді? Енді бар. Мені қолда. Рахмет, келесі. Музыкалық мансабымыз осымен біткен шығар. Осылай жерге қарап қалдық. Жағдай үш домалағы бар, балмұздақты қажет етеді қыздар. Дүкенге кеттік, қане? Ха? Перизат, Жұлдыз! Біз сендерге жақсы көремен! А? Мұны адамдар кімдер? Бұл қалай болғаны? Сендердің жаңыл жанкерлерің сияқты. Қалай сонда? Сендердің бейне жазбаларың тарап кетті. Қараңдар! Перизат пен Жұлдыз. 2 миллион люпіл! Демек, біз енді атақты болдық па? Қыздар, сендерді мен сияқты ойлайсыңдар ма? Сыртта тұрған адамдар сенің хош үсті гүлдеріңді таптап тастайтыным ба? Жоқ! Бұл біздің мүмкіндігіміз. Біз әндерімізді әлемге танытсақ деп едік қой, солай емес пе? Түсіндім. Біздің танымалдығымыз олардың назарын аударады. Содан соң, бум! Біз әнімізді айтамыз. Бұл тыңдалым өміріміздегі ең керемет байқау. Перизат, Жұлдыз! Рахмет саған, бақыт әкелетін білезік. Жанкүйерлерімізді қарсы алуға дайынсың ба? Сәлем, әлем! Біз Перизат пен Жұлдыз. Жергілікті дуэт 5 миллион люпіл жинап, аталемге әйгілі болды. Бұның бәрі тегін екеніне сен аласыңдар ма? Атақты болған сондай жақсы. Мәс саған, бәлкім онда пиццаға тапсырыс берек пе? Біз одан да күштісін ойлап таптық. Пиццадан да керемет пе? Трансляция! Бүкіл әлем біздің жаңа әнімізді естейтін болады. Оның үрімшігі бар ма? Біздің естігендеріміздің бәрінде үрімшік бар. Сонымен, біз эфирге шығамыз. 3, 2. Бұл Перизат. Және Жұлдыз. Және біз сіздерге ерекше бірдеңе дайындап қойдық. Ғажап жаңа би. Жоқ, бұл би емес. Одан да кереметті. Бұл біздің жаңа әніміз. Ән? Қызық емес. Біз би көргіміз келеді. Қыздар, жағдай нашар. Біз биді қалаймыз, ішім пысты. Бізге мүмкіндік беріңдер. Олар шығып кетіп жатыр. Енді не істейміз? Шоу-бизнестің бірінші ережесін сақтаймыз.
адамдардың қалауын орындаймыз. Қоса бер. Ох, бұл бей маған найды. Я. Я. Керемет бей. Біз бұл бейді 23 рет көрсеттік бе? Сендер 6 миллион қаралым жинадыңдар. Бірақ біз әнімізді айта алмадық. Мақсатымыз сол еді ғой. Ой! О! О! А? А? Алло, Перизат тыңдап тұр. Немене? Я, әрине, әлбетте келеміз. Қыздар, бұл KWA! Әлгі телеарнама? Я, оларға трансляциямыз ұнапты. Және олар жұлдыз екеуміз жаңа бейімізді таңғы бағдарламада көрсеткенімізді қалайды. Тоқта, қайдағы жаңа бей? Біздің жаңа бейіміз бар деп айттым. Немене? Мен не айтарымды білмедім. Мәселе былай ғой, бізді теледидардан көрсетеді. Бірақ бізге жаңа әсерлі бей керек. Және бізде ол бей жоқ. Біздің құпия алгоритмді іске қосайық. Ол танымал болған бей бейнетаспаларын саралаудан өткізіп, адамдарға не ұнағанын анықтайды. Мынаны бағдарламаға салайық та. Мінекей, бұл бейдің тартымдылығы сонша бір орында тұра алмайсың. Мәссаған! Қатты еліктіреді. Билегім келіп тұр. Жылдыз! Біз супер жылдыз боламыз! Бести таңғы шоуы. А? Неткен керемет! Я, бұдан былай сендер бидің супер жылдызда танасыңдар. Енді әннің сөздерін сағаттап қайталап, қиналмайсыңдар. Бірақ сөздер музыка мен үйлескенде пайда болатын ғажайып сезім де болмайды. Немесе әнімізді алғаш рет естіп, жүрегіне жеткенде біреулер енді күрімдемейтін болады. Әй, сендерге не болған? Сендер осын арманда бедіңдер ғой. Атақты болған керемет қой, бірақ мен музыканы сағындым. Мен... Ешкімде әндерімізді естігісі келмейді. Бәрі тек бейді талап етеді. Ендеше оларды көндіріңдер. Олар бәрі осында. Солай емес пе? Оларға ән шырқап беріңдер. Бүгінгі қонақтарымызды қарсы алайық. Перизат пен Жылдыз, сендердің кезектерің. Перизат, Жылдыз! Перизат, Жылдыз! Жұмыс-жұмыс сөздер-сөздер, сенде өзге шынайы бол. Жүгер керек. Әндерімнің тереңінен қазына іздеп келемен. Ол үшінде. Арқақтардың мәнділігі өткен күндер жаңғырыға. Жолың алдыңда. Шерткен кезде жүрек қылым, қайта оралар өткен күн. Жарық бар бол әнде. Жарыққа білейді қараңғы даланы. Музыка көмекке келе қалат. Дауысың сенің өзгертер ғаламды. Жаттығын шашып, жүректі жасат. Әрқашан дереу көмекке келіп. Әлімге әуеніміз бен біз көмекте саламыз. Әлімге әуеніміз бен біз көмекте саламыз. Керемет шықты. Жаңа бейімізді көрсетпегендіктен жанкүйерлерімізді жоғалтқан шығармыз. Бірақ бұл керемет іс болды. А? Олай емес. Супер жылдыз дауысы байқауының төрешісі хабарласты. Ол шоуды көріп, бізге қоңырау шалыңдар деді. Айтып едім ғой, сендер өтесіңдер. Сендер көмектеспесеңдер бұның бірі де болмас еді. Сендерден артық досты елестету мүмкін емес. Біз мәңгі дос болып қаламыз. Бірге, бірге, адал достар мәңгілікке бірге! Фильм Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясында аударылып дыбысталды. 2022 жыл.